Алматы облысының оралмандарына азаматтық алу арманға айналып отыр. Тіпті араларында 10 жылдан бері туған жерде тұрақтап қалуға мүмкіндік беретін құжатқа қол жеткізе алмай сандалып жүргендері де бар. Не мүліктерін заңдастыра алмай, не жұмысқа орналаса алмай сергелденге түстік деген жандардың мұңын әріптесім Самал Қабышева тыңдап қайтты. Әлімінің Қытайдың паспортын ұстап жүрмін. Ол ескі деп, уақыты біткенде деп, жаңалатып алып келдім. Азаматтық алу арманға айналды деген қандасымыз бүгін Талдықорғанға Алакөл ауданынан арнайы келіпті. Мына жиналған ағайындардың барлығының басындағы осы мәселе екен. 2013 жылы маған азаматтық берілсін деген КМБ не берген, рұқсат берген, бірақ осы қағазымен қолым ала алмай жүрмін. 2013 жылы өтіп келген бұл міне, 7 жыл болды бақандай. Оралман көл созылса азаматтыққа қабылдайды екен. Бірақ оны бізді ақтияна Оралман көлді созатын қисын жоқ. Отырсақ опақ, тұрсақ сопақ болдық деген қандастарымыз ертеңгі күндеріне алаңдаулы. Не балаларына, не өздеріне азаматтық бұйырмай, дүние мүлікті азаматтығы бар адамның атын ауыстырып, үреймен күн кешіп, жалтақтаудан жалықтық дейді. Ал облыстық көші-қонның азаматтық бөліміне енді ғана басшы болған шенеунік оралмандардың үміт отын жаққандай. Азаматтыққа қабылдамайды деген сөз жоқ. Бәрі қабылданады, бірақ әр түрлі тәртіппен қабылданады. Қарастырайын, соныңен қайсында қандай жауап беру көрек екен, өзім түсіндіріп айтайын. Елге оралған ағайын жауапты мекеме өкілдері тек телеарна алдында ғана жылы қабақ танытады деп өкпелі. Әбден құрғақ уәдеден шаршадық деген ағайын енді мәселеміз шешілмесе, прокуратураға арыз жазамыз деп бекініп отыр. Самал Қабышева, Қанат Өмірәлиев, Информбюро, Алматы облысы.